Зейнетақы жинақтарының көлемі 8,4 триллион теңгені құрады. Бұл туралы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры басқарма төрайымын мәліметті. Нұрбибі Наурызбаеваның айтуынша, қаржының 63% салынып жатқан жарналар есебінен, ал 37% инвестициялық табыс есебінен түскен. Өткен жылмен салыстырғанда зейнетақы активтерінің табыстылығы инфляция қарқынынан жоғары. Басқарма төрайымы зейнетақы жарналары бойынша оң өсім бар деп отыр. Мәселен, салымшылардың ең көп жинақтары Алматы мен Астанада тіркелген. Шоттар саны бойынша Алматы қаласы мен Түркістан облысы көш бастап тұр. Ал міндетті зейнетақы жинақтары тұрғысында 9,2 миллион шоттың 53% ерлерге, қалған 47% әйелдерге тиесілі. 2017 жыл қорытындысымен зейнетақы қоры жасаған төлем үлесі барлық төлемнің 12% құраса, 2020 жылға дейін бұл үлес бірінші сценарий бойынша 46% дейін артады, ал екінші сценарий бойынша 60% дейін артады деп жоспарлап отырмыз. Бұл екі сценарийдің айырмашылығы инвестициялық табыс пен төлемдерді жарналарды салу жиілігінде.